Алматыда Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа арналған ескерткіш тұрғызылуы мүмкін. Ұлт көшбасшысына арнап көрнекті мүсін тұрғызу туралы ұсынысты кемеңгерліктің 30 жылы атты халықаралық конференцияда елбасына жастардың өзі тікелей айтты. Ал өзінің билік басына келгеніне 30 жыл толуына орай өткен алқалы жиында Нұрсұлтан Назарбаев жастарды отанды сүюге шақырды. Саяси көшбасшының феноменін зерттеуге арналған жиында билікте биікке шыққан басшылар мен қазақтың зиялы қауымы түгелге жуық жиналды. Жиынның басты кейіпкері ел билігін 50 жасына жетпей қолғалған Нұрсұлтан Назарбаев болса, оның жасаған жұмысын жалғастырушы. Президент болып сайланғанына екі апта ғана болған Қасым Жомарт Тоқаев. Төрде отырған екі тұлғаның тағдырлы таңдау, тұралаған тұрмысты түзеу, төнген саяси қауіпті сейілту сынды тәуелсіз елдің белін бекіту жөнінде жасаған жұмыстарды жіктеуі алдымен бүгінгі орта буын мен жастар үшін жол сілтер тапсырмас ақыл. Биыл елбасының ел мүддесі үшін атқарған табанды қызметіне ширек ғасырдан асты. Бұл жай ғана мерейтойлық дата емес. Қазақстандық даму жолын анықтаған ел тарихындағы аса маңызды кезең болды. Қазіргі заманның қарқыны мүлдем өзгеше. Бәсекеге толы заманда өмір сүріп келеміз. Сондықтан дәл осы тарихи межеде елбасымыз айқындап берген бағдарға адал болып, Қазақстанның өркендеуі үшін еңбек ету басты мақсат деп түсіну қажет. Тәуелсіздік тізгіні тиген тұста тұрмыс тұралап, жұмыссыздардың қатары бірден 2 миллион адамға жетсе, жылдық инфляция 2000%-ға көтеріліп кеткен. Елбасы бір жылда елдегі ең ірі 130 кәсіпорын жұмысын тоқтатып, адамдар айлығын тауармен алған. Сан жағынан 39%-ға әрең жеткен жергілікті жұрттың қатарын көбейте алмай жатқанда, туу көрсеткішінің күрт кері кетуі сынды тығырыққа тірелген қиын кездерді еске алды. Семей полигоны, аралдың тартылуы, өндірістің тоқтауы, тауар мен шикізаттың тапшылығы сынды жан-жақтан жабысқан жоқшылық онсыз да ел басқаруға тәжірибе саз азаматтарды сергелденге салған. Бүгінде бұлыңғыр болғанмен кезінде шешуші рөл атқарған істерді ұмытпай жастарға айту керек. Тәуелсіздігіміздің тарихын білмейтін және оған қызығушылық танытпайтын жастар өз отанын жоғалтып алуы мүмкін екенін сезбейді, деді елбасы. Бөліп алда билей бер деген жұмысқа саясатқа қарсы тұрмыз керек. Бізге төнетін ең үлкен қауіп осы. Тәуелсіздіктің қандай қиыншылықпен келгенін зерттемейтін жастар адасуы мүмкін. Бүкіл халық болып бірлікті, тыныштықты қолдауымыз өте қажет. Қазақ дәл бүгінгідей өмірде ешқашан көрген жоқ. Солай ғой, шынымды айтсақ. Ауылда да, далада да, қалада да. Осыдан ағайын айырылып қалмайық. Менің еліме айтатын негізгі өсиетім осы. Қиындықтан қазіргі бар көрсеткіштерге тоқталсақ, елдегі жалпы ішкі өнім әу баста 11 миллиард доллар болса, көрсеткіш қазір 70,15 миллиард долларға жеткен. Бұл бүкіл орта елдеріндегі ішкі өнімнен 60 миллиард долларға артық. Халықаралық қор нарығында жинаған 86 миллиард доллармен құнды қағаздар тағы бар. Тұрақтылықтың арқасында 300 миллиард доллар инвестиция тартылған. Халық саны 3,5 миллион адамға көбейді. 219 жаңа аурухана, 1200-ге жуық емхана мен амбулатория, 1849 жаңа мектеп, 900-ге жуық балабақша ашылыпты. Елбасының рөлі енді елдің басшысы, көшбасшысы барлық міндетін абыроймен атқарды осынша жыл. Қиын қыстау күндердің бәрін басынан өткізді халықпен бірге. Бірге істедік, бірге өткізді осы заманның бәрін. Әубаста басты проблемамыздың бірі болған ұлтаралық араздық қазір түбегейлі шешілді. 150 шақырымға дейін тартылған Арал теңіздің солтүстік жағында жасалған ауқымды жұмыстардың нәтижесінде бассейн қайта тола бастаған. 30 шақырымға кері қайтқан теңіз арқылы бүгінде жыл сайын 8 мың тонна балық тегі осы Арал арқылы экспортталады. Ел басқару басшылығына 1979 жылы орталық комитеттің хатшысы болып келдім. 5 жыл жұмыс істеп, бүкіл өндіріс менің қолымда болды. Одан кейін 5 жыл үкіметті басқардым. Қазақстанның үкіметін басқардым. Содан кейін мына 89 жыл бірінші хатшы болып сайландым. Қараңыздар, содан бері 40 жыл болды. 40 жыл күндіз түні қолымнан келгенше барлық күш-қуатымды, білімімді, жігерімді еліме жұмсадым. Оның барлығы. Оның барлығы көз алдарым қаздың сіздердің. Осындай уақыт өткеннен кейін, мен халқымның алдында мойнымдағы парызымды
біршама орындадым деп, қазағымның алдындағы өзімнің міндетімді орындадым деп, өзімнің өкілеттігімді тоқтатып, келесі буынға жол бердім. 9 президент бүгінгі өз баяндамасында үш мәселеге арнайы жеке тоқталды. Ол осыдан 30 жыл бұрын ел алдында көлден кезіскен қиындықтарды атап өтіп, сол шаштан көп шаруаны қалай шешкендерін еске алды. Соңғысы қазақ халқын алда болашақта не күтіп тұрғанын жеке жіктеді. Әлем тоқтаусыз даму үстінде. Өскелең жаһандық бәсекеде сын сағаттары сәт сайын кездеседі. Ал қазақ халқы әлі де аяғынан нық тұру керек. Бірлік, тыныштық, болашақ экономикалық өсім үшін аянбай тоқтаусыз еңбек етуіміз керек деп сөзін қорытындады. Дәл осы жерде 1989 жылы 22 маусым күні Қазақ КССР Коммунистік партиясының бірінші хатшысы болып сайланған Нұрсұлтан Назарбаев. Әмір Болат Құсайынұлы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.